Қазақ радиосында жанды дауыста жұлдызбен бірге ән салайық. Қайырлы кеш, қайырлы кеш, құрметті радио тыңдаушы. Қазақ радиосының тікелей толқынында әдеттегідей сейсенбінің кешінде ән салайық бағдарламасы алдағы бір сағат көлемінде барша тыңдаушыға жанды дауысты әсем ән тарту ететін болады. Ал микрофон алдында мен Ерташ Жақпай және әріптесім Әйгерім Оралбекқызы. Есілдің ерке толқынынан баршаңызға көтеріңкі көңілге тілейміз. Қазақ радиосы әр шаңырақта қосылы болсын. Аптаның әр сейсенбісінде сағады 21:00-де ән салайық бағдарламасы тек қана жанды дауысты әдемі ән сыйлауға сіздерге дайын. Ал егерде біздің тікелей толқынымызға хабарласып, біздің қонағымызға сауал қоямын десеңіздер, 75-72-75 нөміріне хабарласа аласыздар. 2-1-дей желіміз сіздерге қызмет көрсетуге дайын. Астана қаласының коды 717-2. Сонымен қатар сұрақтарыңызды WhatsApp желісіне де жолдауға болады. Ол үшін 8-700-755-33-55 нөміріне өз хаттарыңызды жазсаңыздар болғаны. Сонымен қатар біздің тікелей толқынды Қазақ радиосының YouTube желісіндегі каналынан көре аласыздар тікелей толқында. Сонымен қатар Instagram желісінде де тікелей толқында отырған жайымыз бар. Ал бүгінгі қонағымыз кім екен? Жанды дауыста қандай әсем ән сыйлайды екен деп отырған тыңдаушыға студиямыздың қонағын таныстырайын. Әнші, ару, қазақ эстрадасының гүлі Индира Елемес бүгін студиямызда. Хош келдіңіз, Индира ханым. Хош көрдік. Сәлеметсіздер ме? Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй көктемде дейді. Керемет көңіл күй. Әйтеуір Астананың көктемі сияқты болмасын, Алматының көктемі сияқты болсын. Ал Индира Елемеске бүгін ән айтуға көмектесетін сүйемелдеуші біздің тұрақты тобымыз Каз Бэнд студияда. Қошеметтеріңіз, екі бірдей желіміз сіздер үшін дәл қазір қосулы, және Индираның да біздің Казбенд жігіттерінің де көңілгелер өте керемет, сондықтан да бір сағат аясында бізбен бірге болыңыздар. Енді Индира мен тыңдарманымыз хабарласқанша әдемі ән тыңдап сұхбатымызды жүргізсек, Ертас. Индира ханым, енді біз өзіңіздің ән репертуарыңызға көз жүгіртсек, ішінде халық әні көп кездеспейді екен. Неліктен? Халық әнін жазып үлгерген жоқпыз әлі. Болашақта жаздыру ойда бар ма? Иә, әрине. Негізі айтасыз халық әнін. Бүгін біз соның куәгері боламыз, иә? Ел алдында тұңғыш рет осылай жанды дауыста халық әнін радионың эфирінде тыңдайтын боламыз. Қандай ән тыңдаймыз? Сәулемай. Ендеше біз бағдарламамыздың әлқисасын осы халық әнінен бастайық, содан кейін әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Индира Елеместің орындауындағы Каз Бэнд жігіттерінің сүйемелдеуімен. Құрметті тыңдаушы. Сәулемай. Біздің толқыннан алыстамаңыздар, дәл қазір Индира Елемес Сәулемай. Жақсы
жақсы болсаң, сәулемсің, жаман болсаң, әуремсің, жақсы болсаң, сәулемсің, жаман болсаң, әуремсің. Индира Елемес, Қазақ радиосының тікелей толқынында осылай халық әні сәулемаймен бүгінгі эфиріміздің шымылдығын ашқан болатын. Енді Индира ханым, өзіңіздің ана екеніңізді білеміз, иә? Балаңызды тербеткенде қандай әндер орындайсыз? Жалпы осы жеке өміріңізді көп айта бермейтін әншілердің қатарындасыз. Қашан бастап айтылады? Қайрат Нұртаста өз отбасын көрсетпей жүрді-жүрді де, қазір кішкентай баласына дейін ән айтып сахнада жүр. Сондай бір кез болуы мүмкін бе? Жоқ, бұл жеке өмір ғой, жеке өмірімді. Балаларыңыз дарынды болып тұрса? Жоқ, тек қана өнерімді халыққа жеткізім келеді, жеке өмірімді емес. Жеке өмір, ол жеке өмір болып қалу керек, е? Жоқ, кішкентай бүлдіршіндеріміз, әдетте әншілердің балалары өздеріне тартып, дарынды болып, тіпті асып туады, е? Ән айтқысы келсе, сахнаға шығайыншы, мен де ән айтайыншы десе. Ол кезде көре жатамыз. Бәрі уақытсында. Уақытсында, иә. Жақсы, Индира ханым, енді сіз продюсермен де жұмыс істедіңіз. Дуэтай атты топта да болдыңыз, иә? 3 жыл жұмыс істедіңіз. Қателеспесек. Оны қайдан білесіздер? Енді біз барлық ақпаратты білеміз, сіз келетін болғаннан кейін. Жалпы жеке әнші болып жұмыс деген сізге жақын ба, әлде топта продюсермен бірге жұмыс деген ыңғайлы ма? Әрине, жеке жұмыс деген жақсы. Топ ол уақытымен ғой негізінде. 2 жылға созыла ма, жоқ, 1 айға ма? Жеке жұмыс жасаған өзіне де жақсы, продюсерге де жақсы деп ойлаймын. Бірақ жеке жұмыс деген қиын деп жатады. Неге? Продюсерің дұрыс бағытта жұмыс жасау керек сияқты. Сол жаңағы басқа жерлермен барып сөйлесу керек, ән іздеу керек, топ болсаң, бірнеше адам бірігіп отырып жасайсыздар оның бәрін. Жоқ, мен мысалға бір өзім ән таңдамаймын, менде ұжыммен ақылдасып. Продюсер? Продюсер жоқ. Мен мысалға Арман Дүйсенов аға мен ақылдасамын, жолдасыммен ақылдасамын. Өз-өзімен де ақылдасам кей кезде. Керек, ол да керек. Ойға, иә. Және де сазгерлермен ақылдаса отырып, солай тапсырыспен жаздырамыз. Кей кезде сазгерлер мына ән саған келеді, Индира, тыңдап көрші десе, маған мысалға Тұмарым әні маған жай ғана жіберген, маған бірден ұнап, сол әнге бейнебаян түсірген болатынбыз. Негізінде басқа әнге бейнебаян түсіру керек болатын сол кезде. Тұмарым әнін тыңдадым да, ауысып кетті жоспар. Ауысып кетті, да. Сонымен сол Тұмарымға ән бейнебаян сұрдық. Ал өзіңізде Тұмар бар ма? Сондай бір кейбір жандар айтып жатады ғой, сахнаға шыққанда өзімен бірге алып жүретін, әрдайым көмектеседі деп, сол затқа сенетін. Бір Алла. Бір Алла деп шығам. Енді біз Тұмар туралы сөз қозғадық. Әніңіз бар Тұмар туралы. Енді сол әнді тыңдасақ, иә? Хорошо. Жарайды. Қазбен дайын ба біздің жігіттер? Ендеше Тұмарым Қазақ радиосының тікелей толқынында, Индира Елемес жанды дауыста. Жазып, күні-түні сені ойлай, сен мені тұрсың.
жепсіз мені алдың байла. Сенсің менің құмарым, құмарым, құмарым. Сенсің менің құмарым, құмарым, құмарым. Тек сен ғана құмарым, құмарым, құмарым. Жоқ қой саған сұрағым, сұрағым, сұрағым. Индира Елемес Қазақ радиосының әуе толқынында ән салайық бағдарламасында тұмарым деп ән шырқады. Я, құрметті радио тыңдаушы, естеріңізге салып өтейік, біздің тікелей толқынның нөмірі 75-72-75, Астана қаласының коды 717-2. Бұл нөмірге хабарласу арқылы бізде бір екі әннен кейін осынау тікелей толқында жекпе-жек радио ойынын ойнайтын боламыз. Егер де Индира Елемеспен жұлдызды жекпе-жекке қатысамын, күшін асып көремін десеңіздер, міндетті түрде хабарласыңыздар. Я, Индира, енді біз өзіңіздің жаңағы топтан бастап ән айтуыңызға қайта оралайықшы. Бұл топ қалай құрылды және ол туралы айтқым келмейді. Неліктен, неге? Айтқым келмейді жай ғана. Ол біз үлкен сахнаға шықпай тұрып жай ғана топ құрған болатынбыз. Болды, кетті, мағынасы жоқ топ. Индира, өнер жолы ауыр жол деп жатады, е? Сіздің өзіңіздің мінезіңізге қандай баға бересіз? Мысалы, біз сізге бірнеше сұрақ қойдық бағдарлама барысында. Жоқ айтпайықшы, жоқ айтпайықшы, жасырын болсын, бұл менің құпиям. Сонда нені айтамыз? Жоқ, неге жеке өмірімді құпия сақтаймын? А бұл болмайтын нәрсе ғой бұл деген. Телевидение ашыққан жоқпыз бұл топпен, бұл топ танымал емес. Десе де, біздің тыңдаушыларға қызық. Мысалға, менде көптеп сұрақ түсіп жатыр. Жеке өмірін айтып берсінші. Өйткен теледидарда жүрген клипіңізді көріп жүрміз, концерттеріңіз көріп жүрміз, оның бәрін білеміз. Ол жайлы сұраудың мәнісі де жоқ. Бізге білмейтін нәрселерді білген қызық па, адамға арнайды. Айтайыншы, менде тағы да бір топ болған, оның атауы Инда Шолпан болған. Ол жерде де айтыңыз? Да, ол қыздың есімі Шолпан болатын. Ол екеміз жан құрбы болғанбыз. Қазір ол кісі тұрмыста, балалы шағалы. Шолпан тыңдап жатса, сәлем Шолпан. Ол кісімен мен бір жылдай жұмыс жасадым. Сонымен продюсер болмаған соң бөлініп кеттік. Және ол Шымкентте қалып кетті. Мен Алматыға келдім, арман қуалап. Сондықтан кейін тұрмысқа шықтым. Тұрмысқа шыққаннан соң үлкен сахнаға шықтым. Жеке өзіңіз, өзім жалғыз бағындырайыншы деп. Иә, дұрыс айтасыз. Шықтыңыз. Ол қай жыл еді бізде? 2010 ба? 15. 15. Жоқ, 2015-те. 2015-те, иә. А, топтың құрылған кезі ғой, мен айтып отырған кезім. Сол топты барынша зерттедік та біз. Сол жайлы барлық ақпаратты біліп алдық. Ал ендеше біз тағы да бір ән тыңдайық. Бізде тыңдаушыларымыз жанды дауыста әнді көбірек тыңдағанды жақсы көреді. Қандай ән тыңдаймыз? Маған сыйла, әні Рысбек Аташ, сөзі Ринат Зайтов. Маған сыйла, дәл қазір тікелей толқында. Содан кейін Инстаграм, Ватсап желісінде құрметті радио тыңдаушы сіздердің жолдаған сұрақтарыңызға жауап беретін боламыз. Сыйла маған
Және де Каз Бэнд маған сыйла деген осына тамаша әнді орындаған болатын. Ал біз уәде еткеніміздей тыңдаушымыздың сұрағына жауап берейік. Бізге хабарласқан кезекті тыңдарманымызды тікелей толқынға қоссақ. Қайырлы кеш! Ассалаумалейкум, кеш жарық, Қазақ радиосы. Есіміңіз? Есім Бақытжан. Маңғыстау облысынан, Ақтау қаласынан хабарласып тұрмын. Иә, Бақытжан, сіз сауал жолдау үшін хабарластыңыз. Иә, Индира елемеске. Бір екі сұрағым бар еді. Жаңағы әнді қаншалықты жас күннен айтады бірінші сұрағым. Екінші сұрағым қай елдің тумасы. Үшінші сұрағым жаңағы бұрында құрылған топты неге оны жасырады деген сұрақ. Рахмет сұрағыңызға, сәлеметсіз бе? Айттым ғой, жасырған нәрсені бәрібір қазбалайды. Әнді мен кішкентайымнан айтамын. Бірінші әні подъезден басталған, сондай конкурс болған. Подъезд деген бе? Подъезде концерт болатын кішкентай кезімде, иә. Кішкентай балаларды жинап алып. Сол кезде жинап алып, мен бірінші орын алған болатын. Ол 6 жасымда. Содан кейін 2-ші сыныптан бастап, өзім ән айтып, 5-ші сыныпта музыкалық мектепке анамнан тығылып түскен болатын қобызға. Содан бастап 2-ші сыныптан деп айтуға болады, иә? Бала күніңізде. Яғни анаңыз қарсы болды? Анам қарсы болды, иә. Неге? Ол кезде білмеймін, түсінбей ма, өнерді қайтесің. Енді менің әкем хирург болған, анам әкемнің көмекшісі медсестра дейді ғой, медбике болған. Сондықтан да үйде барлығы басқа мамандық таңдаған соң мені сол жолмен жүрсін деп. Сол жолмен жүрсін, мед институтқа түссін деп солай өздері бұйырды. Бірақ Индира бәрібір өз айтқанынан қайтқан жоқ. Айтқан жоқ, иә. Қазіргі таңда осылай жанды дауыста ән шырқап отыр. Келесі сұрақ қай елдің тумасы? Қай елдің тумасы? Қазақстан деп ой, Қазақстан әрине. Арыс қаласының тумасымын, Арыс ауданы. Ол жақтан білесіздер, Шәмші Қалдаяқов, Нұрлан Испанов, Шәкизада, Жазира Байырбекова, сол кісілер. Неге жасырасыз? Топты. Топта ән айтқаныңызды. Жасырмаймын, неге жасырмаймын? Айттым ғой жаңа. Жақсы. Ол сұраққа қайта оралмайық. Енді Индира, сізге бір сұрақ. Қазір енді эстрада, той бизнес және шоу бизнес деп бөлініп жатамыз, иә? Сіздің өзіңіздің бір сұхбатыңызда айтқан едіңіз, менің бір ерекшелігім тойда айтатын әндерді мен айта алмаймын деп. Демек, Индира тойға шықпайды ғой, иә? Дәл солай айтпаған шығармын. Тойда айтатын әндер мен репертуарымда жоқ, фирмалық ән деп айтып жатады ғой. Сондай таза, сапалы әндерді мен айтқанды ұнатамын деген екен. Жоқ, неге? Бар менде. Бар, иә, репертуарыңызда. Тойға шығасыз. Тойға шықпаймын. Тойға шықпаймын. Қазірше. Кейін? Болашақта шақырту жоқ па, әлде өзіңіз? Жоқ, шақырту көп. Батыс жақтан көп шақырады. Ақтау, Атырау қаласынан. Уақыт жоқ. Уақыт жоқ емес. Қазір мен өзімнің халыққа
90-100% танылғым келеді. Одан кейін мені таныған соң, мен атыма жұмсым, кейін маған жұмыс істейді ғой. Диплом менің артымнан жүгірсін дейсің. Жақсы, түсінікті. Ал енді Инстаграм желісінде бізде сұрақ келіп жатыр. Арай Қостанай. Қазір әншілердің әнінде бір сөзді 10 рет қайталайтын әндер өте көп дейді. Ән тыңдағанда, таңдағанда, сіз үшін әуені маңызды ма, әлде мәтіні ме дейді? Маған білесің ба, ең бірінші бастағанда әуені маңызды болатын. Кенен сөзіне мән береді. Сөзіне, менің жолдасым сөзіне көп мән береді. Сөзіне мен араласпаймын қазір. Сөзіне сол кісі өзі ақылдасып, ақын мен өзі сөйлесіп, кездесіп, солай жазылады мен әндерім көбісі. Қай ақын мен? Бұлда құпия ма? Ринат Зайтов. Мысалға әні де сөзіне жазып беретін сазгер бар. Бауыржан Бимахан, сол кісілер. Қарлығаш Зарыққан қызы, сол кісілермен жұмыс істейміз. Бәрін сол кісілердің қадағалауының арқасында. Жақсы. Ал енді біз тыңдаушымызға уәде еткендей жұлдызды жекпе-жек деген радио ойын ойнаймыз. Сізге қарсы біздің қазір тыңдаушымызбен танысамыз. Ән қоямыз, әннің орындаушысы мен атын табу керек. Дайынсыз ғой. Жақсы. Біз тыңдарманыз. Қайырлы кеш, тікелей толқындасыз. Алло. Алло, кеш жарық, армысыздар. Кеш жарық. Таныс болайық. Бұл әкім ғой. А, әкімжан, әкімжан. Біздің тұрақты тыңдаушы, кәсіби. Мен бүгін тағы да кезекті сеңізіме жетем. Оған күмәнім жоқ. Біздің әкімжан қазақ эстрадасын енді толығымен білет десем болады. Әлі жеңген адам жоқ әкімжан. Мүмкін бүгін сіз жеңетін шығарсыз. Көрейік. Бүгін жұлдызды жекпе-жекке оң жақ бұрышта әкімжан, Қызылордадан және де Индира Елемес. Ал ендеше бірінші сауалды мен қазір аудио сұрақты жолдаймын. Бірінші кезекті Индира ханымға берейік, е, әкімжан. Қалай қарайсың? Ал тыңдайық. Жоқ, жауабын күтейік. Күлімдесең болмай ма деген ән Медет Салықовтың әні, композитор, әнші. Клара Төленбаева. Бірден нөл орындайды. Бірден нөл әкімжанды айттым ғой. Әкімжан бірден табады кез келген ән. Ал екінші кезек әкімжанды. Әділбек, қандай ән? Әнің аты керек ма? Сонымен? Әдемі. Әдемі. Ал қанша секундтық ән бұл? Әкімжан? Сондай секундтармен қоймасақ сені жаңылдыру мүмкін емес. Жақсы, 2-0. Индираға кезек берейік. Жақсы, Индираға кезек береміз біз. Ал Индира ханым, енді осыған жауап беріңіз. Үшінші ау, деген сұрақ. Әкімжан, күтейік. Сен болмаз ақыр? Дуэ. Бол жаным. Ба? Я, сол мәңгі біргеміз. Кім орында? Ерлан мен Баян. Ерлан мен Баян. Тамаша. 2-1. Біргеміз деген ән болатын. Әкімжан, саған құп жетек тек қалдық. Ал, төртінші бізде аудио сұрақ. Давай. Давай.
Сонымен, Әкімжан? Дауысын естісең, жақсы дауысын естісейкші. Сізді жауап жоқ па? Болды, жетеді осы. Ал Әкімжан, жауап керек. Индира ханым, сізде бар шығар. Әлем бэнд деген топ болатын сезім деген әнді. Әкімжанның да білмейтін әні бар екен. Ал Индира ханым, есепті теңестіруге мүмкіндік бар. Әкімжан, үндемей күтеміз. Жоқ, жоқ, жоқ. Тыңдайық. Олай емес. Тыңдайық. Мақпал Жүнісова. Неге деген тамаша. Иә, өмір неткен тамаша деген ән болатын Мақпал Жүнісованың орындауында. Бізді енді Әкімжан Қазақ радиосын күндіз-түн тыңдайды, сондықтан барлық әндерді біледі. Біздің тұрақты тыңдаушымыз. Әкімжан, шын жүректен құттықтаймыз жеңісіңмен. Әкімжан. Құтты болсын. Рахмет. Жақсы, енді Әкімжанды жеңісімен құттықтаймыз. Әрдайым Қазақ радиосын тұрақты тыңдарманы болып жүре беріңіз. Сіздің құрметіңізге Әкімжан, дәл қазір Индираның бір жақсы әнін тыңдасақ. Иә, жеңілген адам ән тартуы етуі керек. Сондықтан Индира ханым, қандай ән тартып өтеміз? Мені сүйген жанға. Мені сүйген жан. Әні Арман Дүйсенов, сөзі Серік Сейтман. Кеше ғана сол кісінің кеші болған. Иә, сол жерде осы әнді орындадыңыз. Осы әнді орындағам, иә. Кеттік ендеше. Кеттік. Қазақ радиосында Индира Елемеспен бірге осылай ән салайық әннің барысында тыңдағандарыңыздай
құрметті радио тыңдаушы, бізде тек қана жанды дауысты ән шырқалады. Әр сейсенбі 21:00 мен 22:00 арасында осылай тыңдаушыға әсем ән тарту ететін жайымыз бар. Иә, енді өнерің өрге домалау үшін қасыңда бұл өнерде қолдаушыларың керек. Ең әуелі біз сіздің қолдаушыңыз жолдасыңыз және анаңыз екенін біз жақсы білеміз. Және де әрине ең көтеретін де өнерде түсіретін де ол халық екенін де білеміз. Сол тыңдарманыңыздан бір ерекше алған сыйлығыңыз есіңізде ме? Есімде. Әр жаңа гастрольдік сапарға барғанда беріп жатады ғой енді түрлі сыйлықтар. Немесе ең қымбаты? Ең бірінші мен блокнот дейді ғой, менің суретіммен өз қолынан жасалған Гүлнұр Серікбай деген қыздан алған ең бірінші сыйлығым сол болатын. Шымкент қаласына барғанда Анель деген қыз менің суретімді салған. Сол ең қымбат болды. Кәдімгі қолмен сурет қып салған. Үйде сақтаулы. Үйде сақтаулы, иә. Жақында бір Индира Елеместің өзінің бір мұражайын ашу керек болады, иә? Жақсы. Ал енді жаңа ойынымызда байқағанымызда кейбір әндерді білмей жатырмыз, иә? Жалпы әншілерден кімдерді тыңдайсыз? Қазақ эстрадасының әншілерін бе, әлде шетелдік әншілерді ме? Мақпал Исабекованы тыңдаймын, Қазақстан эстрадасынан. Мақпал Жүніс, Мақпал. Мозарт әрине. Мадина Садуақасы көп тыңдаймын ғой, әріптестерім болған екен, әндерін тыңдаймыз. Ал шетелдіктерді қатар тыңдап отырасыз ба? Иә, Николь Шерзингер, Джей Ло, Уитни Хьюстон. Болашақта өзге тілде ән айтуыңыз мүмкін ба? Бар, иә, мүмкін. Қай тілде? Орыс тілінде. Орыс тілінде. Жоспарда бар. Жоспарда. Ән таңдалды. Таңдалды. Клип түсіріледі. Жоқ, клип білмеймін, бірақ ән жазылады. Ол қандай мақсатпен жалпы жазылып жатыр? Жаңағы Ресейге барып ән айту ма, әлде біздің мынау көбіне шынымен кейбір каналдарымыз, телеканалдарымыз әлі де орысша әндерді көбірек қабылдайды, қазақша әндер өтпей жатады, иә, кейбіреулерінде. Иә, дұрыс айтасыз. Бұл ән орыс сазгерден келген ән. Бір жыл болды жатқанына, сонымен біз оған сөз жазды қазақша, бірақ болмайды, келмейді. Өзіне тыңдаттық, ол кісі мүмкін болса орыс тілінде айтып жазып айтқан дұрыс деп солай шешіп, өзіміз осы жақында Мәскеу қаласына барып орыс тілінде осы әнді жазамыз. Иә, шынымен біздің тіліміздің ерекшелігі сол өзіміздің ұлттық музыкаға тамаша жатып тұрады. Кең әндер көбіне, кең әндерге ғана сиятын сөздер деп айтсақ болатын шығар, иә? Ол кісілердікі тым ырғақты, оған салсақ сөзіміз түсініксіз болып қалады. Жақсы, Индира ханым, енді бізде елімізде түрлі мега жобалар бар, иә? Конкурстар бар, шетелдерде де бар. Қандай конкурстарға қатыстыңыз? Алда сондай жоспар бар ма? Қатысу? Кішкентай кезімде қатысқан. Ғибрат деген фестивалі өтетін Алматы қаласында, соған келіп қатысқанмын. Және де өзімнің Арыс қаласында мәдениет үйінде сол жақта ән салып, жүлделер алып, басқа қалаға барып шырқап, сол жақтан жүлделер алып. Шақыртулар болса қатысасыз, иә? Әрине. Бізде кейде осындай хабарларда, жаңағы конкурстық хабарларда, жобаларда сынап жатқан әділ қазылар алқасы айтып жатады. Жанды дауыста көп айтпайтының белгілі болып қалды. Жанды дауыста айтып жүру керек деп. Ал сіз гастрольдік сапарға барғанда жанды дауыста айтамыз ба әндерді? Иә, әрине. Міндетті түрде жанды дауыста айтылады. Кейде әлгі аппараттары дұрыс емес. Дұрыс емес деп қалады, иә. Бірақ сонда да жанды дауыста айтуға тырысасыздар. Әрдайым солай болсын деп тілейміз. Өйткені енді біз барынша осынау жанды дауысты дәріптеп әншілерімізден жанды дауыста көбірек ән айтуын сұраймыз. Қазір шүкір, бірақ дамып келе жатыр ғой, техника дамып келе жатыр. Қазіргі кезде әншілеріміздің көбінде өздерінің жеке бендтары бар, арнайы дайындалады. Ал Индира Елеместе болашақта осындай бір бенд құрып қалуы мүмкін, иә? Қазбендқа ұсыныс тастауы мүмкін біздің жігіттерге. Иә, міндетті түрде Астана келгенде. Иә, Индира енді жанды дауыста айтатын бүгін біздің бағдарламамызда да дәлелдеп отыр. Ән салайық бағдарламасы тек қана жанды дауыста өтеді. Және де бізде кавер нұсқа айдары бар. Біз өзге әншілердің әнін өзгертіп барынша орындап көруді сұраймыз әншілерімізден. Сізден де енді жаңа айтып қалдыңыз, Мақпал Исабекова, Мақпал Жүнісова, сол апаларымыздың, әпкелеріміздің ән репертуарынан бір ән орындап берсеңіз. Қандай ән? Мақпал Исабекованың ән орындайық. Сеземін. Сеземін. Жақсы.
Бұл кавер нұсқа екен, айта кетек тыңдарманыз. Сеземін. Рұқсатын алған Мақпалдан. А, жақсы. Бұл Мақпал Исабекова емес, бұл Индира елемес. Қаншама жыл қайда, жетесің менің жаныма, мен сені сағынғанда. Қаншама қарызбын саған, махаббатым алған, әлемде ең сұлу салған, жалғыз маған арналған. Түсінем білемін бәрін, сеземін ойлаймын жаным. Асыл жарым саған сенемін, тек сен аңсайды жүрегім. Бақытқа бөлін жанымды, мәңгі сенмен біргемін. Асыл жарым саған сенемін, тек сен аңсайды жүрегім. Сенен арты үшін төгілген. Сен маған көктемсің көрген, самалсың баяу ескен. Қаншама бақыттымын мен, жанымда жүрсің сен. Ризамын махаббатыңа, жүрегіммен бөлеген. Түсінем білемін бәрін, сеземін ойлаймын жаным. Асыл жарым саған сенемін, тек сен аңсайды жүрегім. Бақытқа бөлін жанымды, мәңгі сенмен біргемін. Асыл жарым саған сенемін, тек сен аңсайды жүрегім. Сенен артық сүймейді. Индира елемес, Қазақ радиосының тікелей толқынында Мақпал Исабекованың репертуарындағы «Сеземін» деген тамаша әнді өзіндік стилде орындап берген болатын. Индира, алдағы жоспарыңызбен бөліссеңіз, қандай бейне баян, қандай ән жазып жатсыз? Әндер жазып жатыр қазіргі таңда, бейне баянды ойластырып жатырмыз. Шетелде өзіміздің елімізде? Жоқ, өзіміздің елімізде әрине. Мүмкін дуэтпен болып қалар. Бейне баян. Күтеміз. Қайрат Нұртас секілді тағы да бір мықты жұлдыз бола ма, әлде танымал емес әнші ма? Танымал. Танымал әнші мен болады, тамаша, күтеміз. Ал енді бізге WhatsApp желісіне келіп жатыр сұрақ. Қайырлы кеш Қазақ радиосы, сіздерге зор табыс тілейміз. Индираға сұрақ. Концерттермен өңірлерге шығасыз ба? Соңғы рет қайда болдыңыз? Келешекте қайда барасыз? Концертпен шыққам 2017 аяғында, қараша айында. Рухани жаңғыру, жомарт жүрек бағдарламасын таңдап, ең бірінші өзімнің туған жерімнен бастадық, Арыс қаласына. Туған жеріме тағзым жасадым. Өзім оқыған мектепке компьютерлік, өзім оқыған сыныпта компьютерлік сынып ашып бердім. Және де сол концертті өткізіп, сол қаражатқа. Әлде өзіңіз? Жоқ әрине. Арнайы алып, Алматыдан Арыс қаласына барып тапсырдық.
10 жылдықтың құрметіне мектеп бітіргеніңіз. Жоқ, 10 жыл емес. Ешқандай себепсіз. Енді жомарт жүрек бағдарламасын таңдады деп. Елбасымыздың арқауын тұтып, жомарт жүрек бағдарламасын таңдап, сол туған жерге тағзым жасадым. Одан кейін Шымкент қаласында өтті. Ол қандай сыйлық жасадыңыз? Шымкент қаласына балалар үйіне сыйлықтар бердік, қаржылай көмектестік және де балалар үйінің өнерлі балаларын сахнаға шығарып бірге ән айтқан болатынбыз. Ол Шымкентте, Таразда және Талдықорғанда солай жасадық. Және сол төрт қалада өттік. Жоспарда енді келесі өңірлерді әрине концерт беріп, ол күз айында болады. Иә, енді жомарт жүрек екен де Индиран бір жағы байқауға болатын шығар. Ең әуелі бұл ата-ана үшін баласының бақытты болғаны, үмітінің ақтағаны, және анасы үшін ең үлкен сый Индираның өз қолымен, өз күшімен, шын жүрекпен, жомарт жүрекпен сыйлаған екі бөлмелі пәтері деп айтуға болады, иә? Онда білмегенсіздер. Иә, дұрыс айтасыз. Тамаша. Келесі хабарға келгенде бізге де мүмкін бір нәрсе сыйлап қалуы мүмкін. Қазақ радиосына, иә? Жақсы. Мақпал апамызбен ән айтуға қалай қарайсыз? Нұржамал оңтүстік Қазақстан облысында. Мақпал Жүнісовамен ба? Солай шығар, иә. Апамызбен дегенге қарағанда Мақпал Исабекова емес. Жоқ, мүмкін батыстан айтып жатқан шығар, Исабекова. А, мүмкін, иә. Мақпал Жүнісовамен айтқым келеді әрине. Айтатын шығармыз. Егер ол кісі келсе, міндетті түрде. Келсе, міндетті түрде, иә. Ол кісі де енді қазіргі кезде өңірлерді көп аралайтын әншілердің бірі. Әрине, енді халқымыздың ерке қызы ғой. Иә. Сіз де бір енді жаңағы өзіңіздің жоспарыңызды айтқандай, толығымен 90-100% танылып алғаннан кейін дәл солай еркелеп, иә, өңірден өңірге барып, ауылдан ауылды аралап, жанды дауыста тамаша ән шырқап жүреді деген ойлаймын. Әрине, ол кезге жетеміз бұйыртса. Әдемі ән тыңдасақ, бізде санаулы минуттар ғана қалған екен. Телефон. Телефон. Әні сөзі Тасық Бағжан. Тамаша. Телефон әні Индира Елемес. Ән салайық бағдарламасында. Деген тамаша әнді орындаған Индира Елемес болатын. Индира ханым, мен де осы бір әннің клипінде көргеніміздей сізді жаңа қырынан таныдық. Төбелестіңіз,
сахналық жаңағы төбелес жасадыңыз, бірнеше ер азаматты айналып теуіп құлатқаныңызды көрдік. Ол жерде өзіңіз ойнадыңыз ба, әлде каскадер болды ма? Каскадер болды. Негізі өзіңіз спортпен шұғылданасыз ба? Қандай спорт түрімен шұғылданасыз? Қазір емес, енді бұрын шұғылданған дзюдо. Дзюдо мен? Қанша жыл? 2 жыл. Неге тастап кеттіңіз? Музыкалық жаңа қобызға баратын уақытым жетпей қалды. Және де мен мектепте министр культуры болғам, сондықтан уақыт тығыздығым кішкентай. Айтпесе, қазір біздің студиямызға олимпиада мүмкін чемпион ретінде келіп отырар ма едіңіз, иә, кім білер? Мүмкін, иә. Және де мен тағы айта кетейін, жаңалықтарым бар ғой, айтпақшы. Ой, енді бағдарлама барысында қандай жаңалық деп. Әнші болғандықтан ұмытып кеттім енді. Актерлық қырынан да көрдім. Ұсыныс келді режиссердан. Сериал 20 сериалдық Шымән апа және келіндері деген. Болашақта тамашалайтын боламыз. Кімнің рөлін ойнайсыз сол жерде? Басты рөл. Ерке келін рөлін ойнайым. Шымән апаны ерке келіні болам. Және де менің алдында 2 абысыным болады. Олар маған тисе, жына ұрсат. Бірақ мені енем енді Шымән апа. Мені қорғап, еркелетіп, сөйтіп ол кісілерге ұрсат. Ерке келін болып ойнайсыз. Оны болашақта Индира Елеместі тағы да бір жаңа қырынан танитын боламыз. Бұйыртса актерлік қырына. Иә, ерке келін. Аяулы ана, адал жар, әнші, ең бастысы, актриса, дәрігер, Индира Елемес. Бүгін ән салайық бағдарламасында қонақта болды. Алғысымызды білдіреміз жанды дауысты ән шырқағаныңызға. Әдемі тілекпен бағдарламамызды түйіндесек. Және де соңғы әнмен, иә? Тілек. Сіздерге әрине көп рахмет шақырғандарыңызға. Табыстар тілейміз сіздерге. Тыңдармандарыңыз көп болсын. Шабыттарыңыз шындала берсін. Тек қана жақсы күндерде кездесе берейік. Бәрекелді. Бүгін біздің студиямызда болған Индира Елемес, құрметті радио тыңдаушы, біздің толқындан алыстамаңыздар. Дәл қазір біз қандай ән орындаймыз? Сезім сынағы. Сезім сынағы әнін тыңдайсыздар. Одан кейін біздің толқынан алыстамаңыздар. Сағат 22:00-де 136 сұрақ бағдарламасын тыңдай аласыздар. Әрдайым Қазақ радиосымен бірге болыңыздар. Сіздер үшін қызмет көрсеткен мен Ерташ Жақыппай, және де әріптесім Әйгерім Оралбекқызы. Әр қазақтың шаңырағында ұлы даланың үн жариясы Қазақ радиосы қосулы болсын. Және де аптаның әр сейсенбісінде ән салайық бағдарламасын тыңдауды ұмытпаңыздар. Мазалаған зорақтарыңмен жазалмаған мың хат бар білем. Айталмастан кезізген сәтте ұқтырған сырлы күзбен кездесуге асығып келем. Күн санаймын жас сеннен бақтабатын кез келер сеннен жүрекке аңса түскен. Мазалайды сені сені де махаббатың сазы сұрағы. Мазалайды мені мені де таусыларды талшытама. Мазалайды мұңға берме бәрі бәрі сезім сынағы. Жаным,
Қазақ радиосы әрқашанда биікте болсын. Есімімді жазайын. Өзім сүйіп тыңдайтын. Эйфория.